Өмірі темір жолмен бітте қайнасқан Меңлібаевтар отбасы оралдықтарға жақсы таныс. Өйткені бұл әулеттің барлық мүшесі осы салада еңбек етеді. Еңбек өтілі екінші дүниежүзілік соғыс кезінен басталатын еңбек адамдарының бір күні туралы келесі материалда. Алыс сапардан келген әрбір тепловызды Ербол Меңлібай осылай мұқият тексеріп шығады. Босаған бұранда мен аққан май секілді кемгетік 40 жыл шойын жолды тер төккен жігіт ағасының қырағы назарынан сырт қалған емес. Май құятын, май құят, болтататын, болтататын дәрі. Өздерінің сапсеріп шығады. Солардан кейін теплов болғаннан кейін бар, мен қарап шығам. Қарап шығып, кемшілік болса қайтан шақырып, қайтан сетем. Осы теплов шығарамыз. Оған теплов шықпайды. Оған степ болмай. Ерболдың атасы мен әжесі, әкесі де осы салада нәсібін тауыпты. Кейін өзі де жұбайымен бірге осы жолды жалғастырды. Еңбек өтілі екінші дүниежүзілік соғыстан басталатын сыйлы әулеттің суреті бүгінде деподағы музейдің төрінде тұр. Әріптестері ерлі зайыпты темір жолшыларды үлгі тұтады. Әрбір мероприятия кезде осы кісі өз қолын алып, аяғынан басынан өзі жүрет, өзі ұйымдастырат. Туған күн, бәріміздің туған күніміз өзі құттықтап, өзі ешқашан ұмытпайды. Отбасы жағынан өте сондай керемет адамдар. Любой жағдай болғанда жақсы болсын, жаман болсын жағдайында ең бірінші қатарда көмекке келіп тұратын кісілер. Өмірі темір жолмен өрілген ерлі зайыптылардың төрт ұлы мен бір қызы да ата кәсіпке адалдық танытқан. Қазір осы шаңырақтың төртінші буыны темір жолда еңбек етеді. Құсы бар кезде мен ұшқандай қиналған елерімді жөндеп жібереді. Қағазарымды басып береді жүгіріп, солай. Бір жерім үлгір амай айтсам, көмектесі береді. Өзіме жолдасыммен бірге жұмыс деген ұңғайлы, 17 жыл болып тұржы жұмыс жасалатқанымызға. Бір жылда жұмыс істедім, әкем басында сесір болсын, армия кеттім. Негізі армияда болдым, армиядан кейін қайттан әкем басына кеттім, сесір болып. Сол жүрген кезде, машинистерді көрем, машинистерді форма күшті. Типа осы армандадым, мәшесі болсам екен, қызы қасында типа осы. Сон қасында локомотив депо болды, локомотив депоға курсқа жазылып, помощь курс оқыдым, алты мәшесі болдым. Пойыздың гудогы мен гүрсілі немере жиендерімізге де жақсы таныс дейді Ербол. Айтуынша олар да осы салаға баруға дайын. Әсіресе үлкен немерелері жолсерік болуға қызығып жүр екен. Еркін Карин, Алтынбек Қабделов, Астана Таймс, Орал.